Баянауылда әйгілі Қажымұқан қайратының куәсі болған тас бар. 100 жылдан бері сақталып келе жатқан ерекше жәдігер аудан орталығындағы саябаққа орнатылды. Табиғаты тұмса Баянауылды тамашалауға қысы жазы ағылатын жұрт апайтөс балуан көтерген алып тасты көрмей кетпейді. Тастында тарихы бар. Баянауылдықтар балуан көтерген тасты ерекше әспеттейтін мұрағат осы. Төрт қырлы таудың кәдімгі қызғылт сұр граниті. 1921 жылы Қажымұқан Мұнайтпасұлы Павлодар өңіріне келіп өнер көрсеткен. Сол жолы Субек ұстаның үйіне тоқтайды. Балуан ойын көрсеткенде қолданатын темір құралдарын ұста дайындап отырған. Оның қонақжайлығы мен шеберлігіне разы болған Қажымұқан кетерінде тапқан олжасынан қажетінше тастап кетіп отырған. Субек айтыпты ғой. Маған мал жолдас емес. Маған ақша да керек емес. Келген мейманымнан ақша алсам, жатар ақымды сұрағандай болам ғой. Сен болашақ ұрпақ осы Баянауылға келіп кетті деп, менің кейінгі елге көрсетіп жүретіндей, анау таудан барып, үлкен тасты көтеріп алып кел, кейінгілерге ескерткіш болсын деген. Көне жәдігер алғашында тау бөктеріндегі Субек ақсақалдың ұстаханасының жанында тұрған. Құшақ жетпес зілғара тастың нақты салмағы да осы күнге дейін белгісіз. Мен осы тасты бірінші кран ғана көтерді деп ойладым. Енді осы тасты қарынқан ата көтергеніне сенімдімін. Екен ол мұқты болды. Мен болашақта мұнан зерттеймін. Мен тасын салмақын өшек бөрсем, тасын массасы арқылы көлем анықта шамамен қанша тонна болатындығын анықтаймын. Санжар қазір ғылыми жұмыс жазып жатыр. Сырт көзге сынаға ұқсайтын Қажымұқан тасының нақты сипатын дәлелдемек. Осылайша балуанның күш қайратының куәсі, қос алыптың достығының мұрасы болған тастың тарихы арада ғасырға жуық уақыт өткенде қайта жаңғырмақ. Болат Аманбай, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.